саламатсыздар ма бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы мәліметтер қорын пайдаланушылар мәліметтер қорында ақпараттарды қорғау жоспар бірінші мәліметтер қорының кең түрде қолданылуының алғы шарттары. екінші мәліметтер қорын пайдаланушылар үшінші мәліметтер қорында ақпараттарды қорғау мәліметтер қорының айқын басымдылықтары мен объективті алғы шарттары оның кең түрдегі қолданысына келді. оны қолданудың алғы шарттарына мыналарды жатқызуға болады бірінші нақты өмірдің объектілері өзара күрделі қарым қатынаста болады бұның бәрі олардың ақпараттық көрінісі өзара байланысқан бір бүтінді қалыптастыруды талап етеді екіншіден әртүрлі пайдаланушылардың ақпараттық қажеттіліктері өзара қиылысады ал бұл мәліметтер қорын қолдануды және әртүрлі пайдаланушылардың оған кіру мүмкіндігін бір мақсатты етеді үшінші ақпараттық қорды құру мен жүргізу функциялары мен, қажетті мәліметтерді ұсыну әртүрлі тапсырмаларды шешуде универсалды және жалпы болып табылады мәліметтерді басқару үшін мамандандырылған программалық жабдықтарды құру бұл функциялардың орындалу деңгейінің өсуі ақпараттық жүйелерді құрудың еңбек сыйымдылығының қысқаруына әкелді төртіншіден техникалық және программалық қамтамасыз етудің дамуының қазіргі заманғы деңгейі ақпараттық жүйелерді құру теориялары мен практикасы тиімді мәліметтер қорын құруға мүмкіндік береді енді мәліметтер қорын пайдаланушыларға тоқталып өтейік мәліметтер қоры мен оны құру мен функционалдау процесінде әртүрлі категориядағы пайдаланушылар бірігіп іс әрекет жасайды пайдаланушылардың негізгі категориясы болып түпкілікті пайдаланушылар яғни олардың қажеттіліктері үшін мәліметтер қоры құрылатын пайдаланушылар болып табылады құрылатын мәліметтер қорының ерекшеліктеріне байланысты оның түпкілікті пайдаланушылары әртүрлі болуы мүмкін мысалы Ә, мәліметтер қорына мезгіл өткен сайын көңіл аударатын кездейсоқ пайдаланушылар болуы мүмкін немесе тұрақты яғни әрдайым пайдаланатын пайдаланушылар болуы мүмкін түпкілікті пайдаланушылар бір бірінен есептеуш техниканы меңгеру дәрежесімен де ерекшеленуі мүмкін түпкілікті пайдаланушылардан есептеуіш техника мен тіл жабдықтар саласында арнайы білім талап етілмеу керек мәліметтер қорын функционалдау мәліметтер қорын құруды өңдеуді және дамытуды қамтамасыз ететін мамандардың қатысуынсыз мүмкін емес мамандардың мұндай тобы мәліметтер қорының администраторы деп аталады естіп жүрген шығарсыздар администратор сөзін яғни мәліметтер қорының әкімшілігі басқарушысы болып негізгі тұлға болып саналады мамандардың бұл тобы мәліметтер қорының құраушы бөлігі болып есептеледі мәліметтер қорының администраторы көптеген функцияларды орындайды соның ішіндегі негізгілеріне тоқталып өтейік бірінші ол пәндік облыс анализі пәндік облыс анализ дегеніміз не пәндік облысты жазбаша суреттеу толықтылықты шектеуді табу ақпарат статусын анықтау пайдаланушылар қажеттіліктерін анықтау пайдаланушылар статусын анықтау Ә, мәліметтер пайдаланушы сәйкестігін анықтау мәліметтерді өңдеудің уақыттық көлемдік мінездемесін анықтау бұл бірінші функциясы келесі мәліметтер қорының құрылымын жобалау мәліметтер қорының файлдарының құрамы мен құрылымын анықтау олардың арасындағы байланыстарды анықтау мәліметтер қоры мен мәліметтерді жазбаша суреттеу тілдерінің құрылымын жазбаша суреттеу келесі функциясы мәліметтер қоры мен мәліметтер қорын өңдеу шараларының құрылымын жазбаша суреттеу кезінде толықтылыққа шектеу беру яғни пәндік облысқа жататын толықтылық шектеуді беру мәліметтер қорының құрылымымен шақырылған толықтылық шектеуді анықтау мәліметтерді енгізу мен өзгертулер енгізуде мәліметтер қорының толықтылығын қамтамасыз ететін шараларды құру көп пайдаланушылар режимінде пайдаланушылардың параллельді жұмысында толықтылық шектеуді қамтамасыз ету келесі функциясы мәліметтер қорын алғашқы жүктеумен жүргізу мәліметтер қорын алғашқы жүктеумен жүргізу технологиясын жасау енгізу формаларын жобалау мәліметтерді дайындау енгізу және енгізуді бақылау ұдан кейінгі функциясы мәліметтерді қорғау мәліметтерді қорғауға қазір біз толық тоқталатын боламыз келесі функциясы мәліметтер қорын қайта қалыптастыруды қамтамасыз ету яғни мәліметтер қорын қайта қалыптастырудың программалық технологиялық жабдықтарын құру жүйелік журналдарды жүргізуді ұйымдастыру Мәлімет... одан кейінгі функциясы мәліметтер қорын пайдаланушылардың сұранысы анализі пайдаланушылардың мәліметтер қорына сұранысының статистикасын жинап оны сақтау және соған анализ жасау келесі қызмет мәліметтер қорының жұмыс жасау тиімділігінің анализі мен жүйенің дамуы бұл дегеніміз жүйенің жұмыс жасау көрсеткіштерінің анализі яғни өңдеу уақыты жадының көлемі құндық көрсеткіштер тағы басқа мәліметтер қорын қайта ұйымдастыру мен қайта құрылымдау мәліметтер қорының құрамын өзгерту программалық және техникалық жабдықтарды дамыту келесі функциясы пайдаланушылармен жұмыс жасау яғни пәндік облыстағы өзгерістер туралы ақпаратты жинау пайдаланушылардың мәліметтер қоры жұмысын бағалау туралы ақпарат жинау пайдаланушыларды оқыту пайдаланушыларға кеңес беру келесі қызметі жүйелік программалық жабдықтарды дайындау және қолдау мәліметтер қорын басқару жүйелері және қолданбалы программалар пакеті туралы ақпарат жинау және оны анализдеу программалық жабдықтарды иемдену оларды орналастыру жұмысқа жарамдылығын тексеру жүйелік кітапханаларды қолдау программалық жабдықтарды дамыту келесі функциясы ұйымдастырушылық әдістемелік жұмыс яғни мәліметтер қорын жобалау әдістемесін таңдау немесе құру жүйенің даму бағыттарын және мақсаттарын анықтау мәліметтер қорының даму кезеңдерін жоспарлау ұйымдастырушылық әдістемелік материалдарды жасау және шығару сонда қарап отырсаңыздар мәліметтер қоры администраторының атқаратын функциясы өте көп яғни негізгі тұлға Ә, мәліметтер қорын пайдаланушылардың ішіндегі ә, басты тұлға деп айтсақ болады бұл мәліметтер қорының администраторы енді осы мәліметтер қоры администраторының ә, бір қызмет түрі ол мәліметтер қорындағы ақпараттарды қорғау мәліметтер қорымен жұмыс жасауда ондағы мәліметтерді өзгертуден және жойылудан сақтау үшін оны қорғау қажет болады мәліметтерді қорғау келесі функцияларды қамтиды яғни мәліметтер қорын қорғаудың өзі бірнеше функцияға бөлінеді бірінші жүйеге пароль арқылы кіруді қамтамасыз ету бұл жерде алдымен пайдаланушыларды тіркеу оларға парольдарды тағайындау және қажет болған жағдайда парольдарды өзгерту екіншіден нақты мәліметтерді қорғауды қамтамасыз ету ол дегеніміз пайдаланушылар топтарының және жеке пайдаланушылардың ену құқықтарын анықтау жеке пайдаланушылар үшін мәліметтерге жасалатын рұқсат етілген операцияларды анықтау мәліметтерді қорғаудың программалық технологиялық жабдықтарын таңдау және құру келесі ә, қорғау түрі бұл мәліметтерді қорғау жабдықтарын тестілеу ә, сонымен қатар ақпаратқа енудің қарастырылмаған жолдарын анықтау және тіркеу мәліметтерді қорғауды бұзудың пайда болған жағдайларын зерттеу және оларды жою мен алдын алу бойынша іс шаралар жүргізу яғни мәліметтер қорындағы ақпараттарды қорғау үшін осындай іс әрекеттер орындалады қолданылған әдебиеттер тізімі бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз назарларыңызға рахмет